Ағайын, мен сіздерге бір нәрсе айтқым келеді. Несиелік амнистия бойынша талапты орындату, жалпы халықтың қандай да талабын орындату, Тоқаевтың қолында емес, Назарбаевтың қолында емес, шенеуніктердің қолында емес. Ол сіз бен біздің қолымызда, ол халықтың қолында. Сондықтан 13-42 күні сағат 11-де біз Алматыдағы Шоқан Уәлиханов алаңында бейбіт митингке шығатынымызды жарияладық. Мен дәл қазір осы алаңда тұрмын. Бұл Шевченко мен Уәлиханов көшелерінің қиылысында. Барлықтарыңыз Қазақстанда несиелік амнистия жариялансын десеңіз, жер шетелдіктерге жалға берілмесін десеңіз, Қытайдың елшісіне қатысты ресми позиция білдірілсін десеңіз, осы алаңға келіңіздер. Ресми түрде біз билікті ескерттік, ешқандай заңсыз жиын емес. Міне осында медициналық маскаларыңызды тағыңыздар, әлеуметтік арақашықтықты сақтаңыздар. Өзіміздің талабымызды ашық түрде қояйық. Онлайннан тірілей осылай алаңдарға келейік ағайын.